Саламатсыздар, құрметті әріптестер. Бүгін біз аяқ сынған кезде, ортан жүрек сынған кезде бекіту әдісіні, дитрикс құрсағын қолдануды өтеміз. Осыған байланысты бірінші біз науқаспен қарым-қатынас түземіз. Саламатсыз ба, менің атым Махмуд, дәрігер, травматолог, ортопед. Мен сізге мынау ортан жүрек сан сынған жерге құрсақ қоямыз, содан кейін сізге жеңіл болады, соны талқылап нетейік. Бұны істеудің алдын біз дайындап аламыз. Мақталық валиктер, минттер және құрсақтардың түрлері. Бірінші басталдың алдын науқасты сынған аймағына қолмен ұстап сипалап көреміз. Сол кезде сынықтың белгілерін анықтауымыз керек. Бұл абсолют белгілері сүйек сықырлау, оны тексеру онша қажет емес, әшейін сипалап көргенді білінеді. Және деформация пайда болуы мүмкін, және қатты ауырсыну болып, патологиялық қозғалыс болуы мүмкін. Осыларды анықтағансын, аяғын дұрыстап жағдайға, қалыпты жағдайға келтіреміз. Және бірінші сау аяғынан бастап шинаны қойды бастаймыз. Шинаны қоюдың алдын біз сау аяғынан бастаймыз. Сау аяғын астынан тізе аймағында кішкене қалыпты жағдайда бүгуші жағдай болады. Соны 15-20 градусқа келтіріп, крамер шинасыны аяғын астына қойып тексереміз. Аяғын астына қойғансын, сізге ыңғайлы болды ма, жоқ па деп науқастан сұраймыз. Сізге қалыпты ыңғайлы жағдай ма? Жақсы, енді осы дайындаған құрсауды тізе аймағына батпау үшін валик қоямыз да, және денесіні аяғының астына шинаны қолдануға әрекет жасаймыз. Денесінің астына шинаны кіргіземіз, және тізе аймағына валикті қойып, шинаны жөндеп, мұны тізе аймағына бүгуші жағдайда шинаны қалыпты жағдайға келтірдік. Енді біз осы жағдайда бинтпен тілерсек буынды табан 90 градуспен қалыпты жағдайда болу керек. Соны келтіру үшін біз аяғыны 8 тәрізді байламды қоямыз. 8 тәрізді байламды қойып, аяғын қалыпты жағдайға 90 градусқа келтіреміз. Мұндай жағдаймен осыны келтіріп болғансын, аяғын бекітіп, қалыпты жағдайда ұстап тұрамыз. Мен 90 градуспен қалыпты жағдайға келтірдік. Енді келесі аяқ астына қоятын табанша подстопникті дайындап қоямыз да, соны келтіріп, аяқ астына келтіріп, онда орауға тұру келеді. Тағы да бенді алып, табан астығышты ораймыз. Табан бізде 90 градуспен қалыпты жағдайда болу керек. Ораған кезде саусақтар басын ашып қоямыз. Көріп тұруымызге және қысым бар ма жоқ па соны байқап тұрамыз. Табан асты подстопникті қалыпты жағдайға келтірдік. Енді дитрикс шинаны өлшейімізді, сау аяғынан өлшеп, сау аяғынан өлшеп, ол үшін біз шат аймағына дейін шинаны, ішкі жақтағы шинаны, ішкі жағына қойылатын шинаны келтіріп, және келтірген кезде міндетті түрде аяқтан 10-15 градус алыстау жағдайда қоюымыз қажет. Соны келтірдік. Және мынау зақымдалған аймағына осыны шаттан бастап шинаны қоюға тырысамыз. Бұл үшін мынау подстопникті бар тесіктен бүйтіп өткіземіз да
Шат айманына дұрыстап келтіріп, ішкі жақтағы тетірек шинасын қойды. Енді сыртқы жағындағы тетірек шинасын қою үшін де сау жағынан қолтық астынан бастап өлшейміз. Аяғыны қалыпты жағдайда ұстап, 10-15 градус жоғарылап ұстап тұрамыз да. Және мұны өлшеп алып, енді мағаналы подстопник тесігінен өткізіп, бүйтіп, қолтық астына жақындатып, шинаны қалыпты жағдайға келтіреміз. Осындай келтірген сын сүйек аймақтарында қатты бататын аймақтар болуы мүмкін. Ол үшін мұны сыртқы тобық жағына валик қоямыз, ішкі тобық жағына валик қоямыз, жұмсақ валик, және тізе аймағына да валик қоямыз, батпау үшін, шина батпай қалыпты жағдайда болу үшін. Және міндетті түрде шат аймағына валикті қоямыз, және бір валикті үлкен ұршық аймағына, сандың үлкен ұршық аймағына қоямыз, және қолтық астына валиктер қоямыз да, жұмсақ қалыпты жағдайға келтіреміз де. Енді орауды бастаймыз. Шинаны табан жағынан бастаймыз орауды. Табан жақтан бастап ораймыз. Енді астындағы бізде крамер шинасына қосып дитрих шинаны ораймыз. Бүйтіп жөндеп қалыпты жағдайға келтіріп, аяқты көп қозғатпаймыз. Дитрих шиналармен қосып орап жатырмыз. Валиктерінде қосып орап кетеміз. Қатты қыспаймыз, және жақындатамыз. Винтермен жақындатып орап кетеміз. Астындағы рамер шинаны осып орап жатырмыз. Дитрих шинасы бізде қалыпты жағдайда болып жатыр. Осылай аяғды орап келтіргенсін, және дитрих шинасында өзін қалыпты қандай нелері болады, лямкалары болады, солармен де қосып орасақ болады. Және мына өкірік аймағында бізге лямкасы бар. Лямкасын денесіне өткізіп, онда шинаны жақындатып орап қоямыз. Бүйтіп қысыңқырап батпайтын болу керек. Ал егер бататын болса, тағы эластичный бинтпен шинаны рамер шинасымен қосып орасақ та болады. Қатты батпау үшін бинтпен орап кетеміз. Осылай бинтті орап қалыпты жағдайға келтіреміз да. Және ең соңында бізде табанды тартатын подстопниктің несі, жіптері бар. Соны былай тесіктен өткізгенсін, заклепка есебінде бүйтіп ораймыз, және тартамыз. Сол тартқан кезде мына бұлшықеттер қатты тырысқан болса, біз бұны тартқан кезде бұлшықеттер босасып қалыпты жағдай болады. Оны орап неткеннен кейін былай қыстырып қоямыз. Қыстырып қойғансын науқастан сұраймыз, сізге ыңғайлы болды ма, аяғы ауырғаны қойды ма, барлығын сұрап, осындай жағдайда енді науқасты
тасымалдау түрінде емдік емхана немесе ауруханаға не апарсақ болатын науқастық. Осындай дитрих шинасымен иммобилизация жасалуы қажет. Рахмет сіздерге.